ит пен мысығын чиптемеген азаматтар 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлеуі мүмкін. Яғни 34.500 теңге. Ал егер жағдай қайталанса, айыппұл көлемі 2 есе өседі дейді жауаптылар. Экология министрлігі үй жануарларын есепке алудың жолын түсіндірді. Осылайша азаматтардың ит пен мысығы электронды базаға қойылмақ. Есепке алу бұйымдары әртүрлі чип бар, ошейник бар, полюс деген бар. Оның бағасы әртүрлі, ол рынок қой, рынокқа байланысты өздері сол таңдаулар. Әр жануарлар иесі өз таңдауы болады. Қатып қалған баға жоқ, ол фиксированный баға жоқ, ол өздері айқындайды жергілікті атқарушылар. Ал әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасылардың жануары бюджет есебінен чиптеледі. Еске салайық, бұған дейін ит пен мысықты міндетті түрде чиптеу керек екені айтылған. Заң 1 қыркүйектен бастап күшіне енбек. Есепке алуды мемлекеттік немесе жеке ветеринариялық ұйымдар жүргізеді.